кеш. Эфирде Астарлы Ақиқат ток-шоуы. Қымбатты көрермендер, бүгін кейіпкерлеріміздің жасайтын әрекеттерін үйде қайталамауды өтінемін. Өйткені бұл сіздің өміріңізге аса қауіпті болуы мүмкін. Бүгінгі біздің кейіпкерлерімізді біреулер уникум дейді, екіншілер олардың әрекетін нағыз жын ойына қабалайды. Қалай десек те, олар елден ерек жандар. Бастайық, танысайық. Темірдің түр-түрін қылғытатын Айдос Тоқтарбаевты көпшілік буынсыз адам атап кеткен. Бойындағы ерекше қабілетін 3 жасында ағасы аңғарып, сол кезден бұл өнерге баулыған. Біріншіден мен кішкентай кезден марқұм ағам дайындады. Табиғи Алланың бергені, бала күнінен тума біткен талант. Қазір жасым 36-да. 40-тың 40-асы көрінгенмен, Айдостың шеберлігі шыңдалмаса мұқалған емес. Денесі құдды пластилинде иіледі. 100-дің біріне дармаған бұл ерекше қабілет үшін, оны Қазақстанның Кинес рекордтар кітабына 2 мәрте енгізген. Осы қалпынан таймау үшін, ол күн сайын талмай сағаттап жаттығады. Мысалға, осыға отырып, ажыма естек олады. Бүгін Астарлы Ақиқаттың студиясына бұнсыз адам атанып кеткен Айдос Тоқтарбаевтың өзі келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Айдос, сәлем. Қош келіпсің, төрлет. Айдос, қазір мына видеоны көріп көрімдерімізде мен де шошып отырмын. Сен анау пышақтарды тура бір тамақ сияқты жұтып атырсың, шығарып атырсың. Сонда сенің асқазаның біздікінен басқаша болғаны ма? Жоқ, бәрінікінде бірдей. Бірақ соған жаңағы дене бітімнің майысқақтығының арқасында кішкене елден ерекшелеу сол ғана. Бұлақ көрсең көзін аш дейді, сенің өнеріңді алғаш ағаң байқапты. Солай ма? Иә. Жаңағы дене бітімнің майысуы 3 жастан бастап бала күннен қалыптасып келатыр ғой. Үйде жаңағы марқұм ағам Ардақ, есім Ардақ болатын, сол кісі осы туа бітті жаңағы бойымда бар қабілетті үйретіп ары қарай өзім кейін. Сонда мәселен, күніге таңертең тұрсаң, ал енді аяғыңды көтереміз, қол арқаңды деп осылай жаттығу жасатын бедің? Иә, бала күнгі жаттығу, кейін келе-келе жаңағы өз қанға сіңіп кетеді ғой, жаңағы практика жүзінде, іс жүзінде адам өзіне қанына сіңеді. Шын айтқан кезде сенің өнеріңе мынау Қытайда да, Америкада да тәнті болып, ерекше бағалап жатыр. Ал өзіміздің елімізде қалай? Цирк өнері кішкене ондай не емес қой, танымал емес, кенжелеп қалған. Әзірге бағасы жоқ, бағаланбай тұр ғой. Уақыт келеді, бағаланатын шығар цирк әртістері. Әйтпесе, негізі біздің цирктің әртістері, балалар, менмен оққан жігіттер көбі Голландияда, неде жаңағы Монте-Карлода небір жүлделерді алып жүр, жаңағы қазақ жігіттері, каскадерлар. Сонда осы сенің кәсібің бе, жоқ әлде өмір сүру үшін, күн көру үшін басқа бір нәрсемен айналысасың ба, басқа бір жұмысың бар ма? Мен кәсібіммен ауылдамын қазір, ауылда малға қарайым, әкешіме көмектесем. Болды, сол малмен айналысам. Алынау бір ерекше өнерім, жоғалтып алмайым ба деп ойламайсың ба? Қорқпайсың ба өзің? Жоқ, енді күнделікті ауылда жұмыс істеп, неғып жүргеннен кейін. Бұл менде жаңағы айта кететіні, табиғи қанға сіңген өзіңдік жаңағы табиғи өнер қалмайды деп ойлаймын. Қалса да өкінбеймін. Өзіңнің бала шағаң бар ма? Бар. Үйленгенсің бе? Иә. Бір ұл бір қыз бар. Олар да осында елгіш пе? Жоқ. Енді қызым кішкене маған келеді, жаңағы шпагат қотырып бір нелері. Бас бармақты ана бала күнімізде иілдіріп көрсететін ғой, қолына майысатын болса пысық деп. Менің мына бас бармағымда майыспайды, шыны керек бар ғой. Соған қарағанда пысық емеспін ау деймін. Сондықтан Айдосқа қызығып отырмын, ондай адамдарға қатты қызығып қараймын. Әсіресе ұл баласына дарыған қасиет. Мен де шын айтқан кезде таң қалып отырмын. Сізде шапай қалай иілгіштік бойынша? Иілгіштік бойынша таң қалып отырмыз әрине, бірақ пышақ жұтады дегеннен кейін кішкене уайымдап отырмын. Болашақта оны сізден мысалға көріп, біздің ұрпақтарымыз өсіп келе жатқан еліктеп, ата анасының қараусыз қалған жағдайларында сондай бір жағдайлар болып қалады деп ойламайсыз ба? Енді мені жаңағы осындай қылыш жұтып
үлкен трюктар жасап атам ғой. Соны телеарналардан көргенде шешем көрмесе екен деп ойлаймын. Көбінде сол кісі жүрегі ауырады. Бүгін бізге өнеріңді көрсетесің бе? Көрсетуге болады. Ал онда біз дуқыл қошемет көрсетейік, бірақ бізді бір моральдық тұрғыда дайындап қойшы. Не істеуіміз керек, қалай? Мына жерде өзіміз талқылап жатпай қазір. Қорыққаннан. Шошып шыңғырмасаңыздар болды. Шыңғырмасақ болды, сіз саған кедергі жасамау үшін. Қол шапалақтап тұруымыз керек пе? Ай, досты, ұрандап тұр. Мұны жақ креслода жоқ отырып көретін. Да, өйдіңіз. Отырайын ба. Басына қойып көтеріп жатыр. Айдостың координациясы шеберлігіне тәнтімін. Дуқыл адамдардың бірі ол тіпті кішкентай қорапқа өзін сыйдыра алады. Жалпы әрбір осындай трюктерінің алдында өзің бір жиналып іштей бір сөздер айтатын сияқтысың. Өзіңді сол әрбір өнер көрсету алдында қобалжисың ба? Енді қобалжымайын деп өтірік айта алмаймын. Барлық адам қобалжиды. Ол шынымен де одан кейін әсіресе өнер адамдар жақсы түсінеді. Халықтың жаңағы аура дейміз ғой. Халық қалай отыр, көңіл күйі қалай, соған қарай адамды өзінде бір екінші дем ашылады. Рахмет. Қымбат сарапшылар, сіздер қандай әсерде отырсыздар? Жаңа пышақ, қылыш, тағандай темірлерді салған кезде біз мына связкамызды, өте мына дауыс аппаратымызды сондай баптаймыз. Біз жаңағындай затты салмақ тұр ғой, біз жаңағы балмұздақ, суық су деген ішпейміз. Ал сен ананы салғаннан кейін мысалы дауысыңның өзгеруі сондай болады ма? Жоқ. Болмайды ма? Ондай болмайды. Одан кейін ангина деген нәрсе бала күні болып көрмеп. А, онда саған берілген бұл қасиет шығар. Шын айтқан кезде ауруханаға барсаң, асқазаның ауырып қалса, мынау зондты жұт деген кезде біттің ғой, сол ең қиын процедура, шын айтқан кезде. Бізге шок қой, ол шок кәдімгідей организмге. Саған зонд жұту тіптен түк емес шығар, иә? Баяғыда медакадемияның жаңағы қыздарымен студент кезде бір бәсекеге өсіп жаңағы зонд жұтып көргенмін. Сонда бәрі таңғалған, өзім жұтқанмын. Өзіңіздің өнеріңізді көрсетіп тұрсыз, осы жама жыл оқыдыңыз, көрсеттіңіз, енді мына қазір біз білеміз, ресейлік телеарналарда, басқа да шетелдік телеарналарда арнайы шоу талантов дейді, жұлдызды сәт дейді, тағы басқа үлкен жобалар бар, мегапроекттер. Сондай жерлерге бір бағыңыз сынап, мүмкін бір әлемдік танымалдылыққа, немесе бір мына Қазақстан бойынша бір танымалдылыққа ие боласыз, сондай бір ойлар болды ма өзіңізде? Жоқ, әлі жоспарда бар ма? Орынды сұрақ, бұған осыдан 4-5 жыл бұрынғы 2-3 осындай ұсыныспен жаңағы сахна таланттары деген жаңағы минута слава дейміз ғой, соның несінде жаңағы Қытайда өткен жарыста жартылай финалға дейін бардым да, кейін өзім жаңағы бағым бекен жанбай қалған, тағы да бір оқыс оқиғадан кейін бір жарақат болды да денемді, кейін сол жарыстан шығып қалдым. Одан кейін Украина май таланты дегенге шақырылды, бірақ сол кездерде жаңағы менде бір аяқтың дізе, екі дізе сынған болатын. Сол себептен бара алмадым.
алдына өнер көрсету кезінде осындай бір келеңсіз жағдайлар болған ба? Өнер көрсету кезінде ме? Келеңсіз жағдайлар болған, иә. Аяқтың тобығы сынды, одан кейін жаңа белдеменің жаңа қырсүйектерін осындай столға құлап, соны сындырып алған кездер болды. Бақытжан аға, біздің Айдос, біздің кітабымызда бар ма кеңіз? Иә, человек пластилин деп екі рет енген. Біз Айдосты назарымыздан тыстастап жүрген жоқпыз. Мынау кеңіз кітабына ену белгілі бір әлеуметтік жеңілдік, сыйақы дегендер көзделеді ме? Жоқ, ондай. Енудің бір стимул болатындай мотивация. Жоқ, онда біз тек қана оны тіркейміз бар нәрсені. Шашының ұшына ешқашанда қайшы тигізіп көрмеген апамыз бар екен. Ол кісіні студияға шақырмас бұрын алдымен экранға назар аударып танысып алайық жақсылап. Мен шашым 67-ден бастап жинаған шашым. 80-нің сеңгеріне шыққан Ірімкүл апа соңғы 57 жылдан бері шашының бір талын лақтырмай, көзінің қарашығындай қапта сақтап келеді. Бүгінге дейін жиналған шаштың салмағы 14 келіден асыпты. Әжем айтты, ертең Ірімкүл, тұрмысқа шығасың, тұрмысқа шыққанда сен киелі шашыңды жина деген ғой. Сол жина деген сөз есімде қалған, 40 есімнен шығып кеткен ғой. Зейнеткердің бүгінде шашының ұзындығы 180 сантиметр, ал студент кезінде тіптен 200 сантиметрден асқан. Оның күтімі де жеңіл емес, бір жуғанға 40 литр су кетеді. Жер ескеген бұрымы үшін Ірімкүл апаны 2018 жылы Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына енгізген. Ірімкүл апа бүгін Түркістан облысынан арнайы келіп отыр. Төрлетіңіз, Ірімкүл апа бүгін өзінің келінімен бірге келді. Сәлеметсіз бе апа. Қандай бүгін әдемісіз. Барлық көрермендерде мен де таң қалып отырмын сіздің бұрымдарыңызды көріп. Қанша жастан бастап өсіріп келесіз? Бұл шаш қанша жастан демейді, енді кішкентай күнімізден өсірді ғой. Ес білгелі. Ес білгелі. Басынан айтайын. Айтыңыз. Әжем, мен әжем тәрбиесінде өскем, әжем тұрмысқа шығар кезде жаңа айтты ғой. Шашыңды жина, сен шашың киелі шаш, қасиетті шаш деген. Сонан ол уақытта орыстың тәрбиесінде өскен біз киелі қасиетті деген сөзді мен түсінбеппін. Сонан кейін есейгеннен кейін тұрмысқа шыққаннан кейін шашым өсті. Оны уақыт керек. Бала бар, енем бар, күйеуім бар. Содан тобықтан кестім, үш рет кестім, үшеуінде үш өлім көрдім. Бірінісінде кішкентай балам шетін еді. Ол уақытта чолка дейтін болады. Не жерден? Соны кескен кез кекіл. Сонда кішкентай балам шетін еді. Одан кейін кескенімде күйеуім қайтыс болды. Өзім 28-де қалғам ерден. Екі ұл бір қызбенен. Үшінші қырыққанда енем қайтыс болды. Енем сонда парализованды, 5 жыл бақтым енемді. Сол кісі қайтыс болды, содан кейін тағы да өсіп кетті. Сон кейін мен ойладым, тағы да қырқамын деп. Сонда әжемнің тұсына менің анам кірген. Енді қырқанына үші барда ағыз, тағы шашын қырқайын деп атыр. Барып айт, енді қырқса өз өлет депті. Содан жексен бүгіне шашымды жуып жатқан кезімді анам келіп, тағы да қырқайын деп өлсің байғыз деп. Я, кеспе енді деді. Енді кестің өзіңе зиян келеді екен. Ана өліп қаласын деп айтқан жоқ, өзіңе зиян келеді деді. Содан кейін қырқпай қойдық қой. Сонда сіз қазір сенесіз ғой, я, шашының қасиеттілігіне? Әжем әрі уақытта кісі тұғын. Сарапшыларымыздан сұрайықшы, сіздер сенесіздер ме? Енді мен де сенем, бірақ та енді сонда жаңағы тәуіп емші дегенге емес. Менде шашым өте ұзын болды, енді 25 жасыма шейін ұзын болды. Өзім енді жаңағындай біреудің қайтыс болуы, анау-мынау менен еш байланыстырмаймын мен. Ерлер қауымына ұзын шашты қыздардың ұнайтындығымен келісесің бе өзіңе? Келсем. Ұзын шашты қыздар, қысқа шашқа қарағанда ұзын шашты қыздар әлде қайда әдемі көрінеді. Дәл қазір бізде шағын жарнама, жарнамадан кейін Ірімкүл апаның шаш өсірудегі құпияларымен бөлісетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Адамның
мүмкіндігінде шек жоқ. Бойға дарған қасиеттің бәрібір бір күні жанар таудай атылары анық. Оған бүгінгі кейіпкерлеріміз дәлел. Елден ерек жандар бүгін бізде қонақта. Ендеше хабарымызды жалғастырайық. Апа, шашыңызды бояйсыз ба? Я кейінгезе бояйым, кейінгезе бояйым, боямайым деп айта алмаймын. Бірақ үш ба, төрт краска кетеді ғой. Келініңіз көмектесетін шығар? Келінім отырмын, өзімді қолымда келінім. Қазіргі біздің жастардың бәрі шашын қырыққан, заманға байланысы шығар. Сонда да қазақтың қай қыздары енді әжелеріміз қырықпаған. Шаш жайған жақсы ырым емес. Шаш жайған дені айналайын. Шаш жайып жүргенің несі зиян деп ойлайсыз? Шаш жаймайды, шашы жаңаға айтып отырмын ғой мен. Бір туысқаны болсын, бауыры болсын, күйеуі болсын өлген кезде шашын жайған. Мен күйеуім өлгенде шашым жайған. Маған құлағың алтын сырға демексіз. Бақыт апай, сізге де айтылған. Шаштарын жаймаңдар, айналайын, қызарым. Сіз негіз Бақыт апай өзің шашыңызды жинап жүргенді ұнатасыз ба, жайып жүргенді ма? Мен негізі шашымды жинап жүргенді ұнатамын, бірақ енді анда-санда мынау әдемі болсын деп, сән болсын деп шашымды жаям. Сіз маған көмегіңізді берсеңіз. Шашыңыз бұлғанып қалмас үшін. Жоқ, үстінен өлшейміз бе, бірақ ол да ұзындығына әсер етеді ғой. Шашыңыз бұлғанып қалмау үшін, төсейік. Мен қалай көмектессем болады? Бір ғана бұрымды шешсек жететін шығар, бір жағын. Мұнауын шеш қойдым, екеуінді шеше бір шақырдың. Ақы, кіріскенен кен, кірсейік. Ал жалпы біреу шашыңызды ұстаса бір ұстамаш деп демесі бе? Ұнамайды ма? Енді шалым, өзім шалым сипаласа, ұнатам. Атам бір өткін ұнатпайын. Онда мен тек қана бір мезетке ғана тиейін. Ал? Бөркіміз шешеміз бе? Шешеміз енді амал жоқ қойын. Әлі, сіз маған айтып тұрмыз күйісті. Ал, кеттік. Онда мен ана жақтан өлшейін. А, бақыт күл. Иә, иә. Сегіз келген шашын қатынан. Мына жақтан бұлай өлшейін ба? Ұстап тұрыңыз онда. Ұстап тұрыңыз. Міні-міні лентаның ұшы. Ал, міні-міна жақтан шаш келе жатыр. Бұлай мына жерде бұрымыңыз бар. Ал, міні кей кеттік. Баяғы ленталар, баяғы ленталар. Так, ұстаймыз. Қол шапалақтап отырсаңыздар. Мінекей. Мінекей, ал енді өлшеп көрейік. Қанекей. Ал, қол шапалақтаңыздар. Қазір мен жақындай. 195. Апа, 195 сантиметр. Керемет. Соңғы рет қашан өлшеп едіңіз шашыңызды? Қашан өлшеп едіңіз? Негізі үшін айтқан кезде бұдан да ұзын болған ғой? 2-де 60 тұғын. 2-де 60 тұғын? 2-де 60 тұғын, 40-ым, шүреді. Одан кейін қайта-қайта өсті, 40-амын өседі, 40-амын өседі. Апа, осындай ұзын шаштың күтімі өте бір қиын шығар. Сен шашыңды қандай жуасың? Мен де солай жуамын. Мен күніге жуамын енді. Мен енді аптасы екі рет жуамын. Апа, бірақ менің шашым соңғы кездері жұқарып бара жатыр. Жұқарсын. Сен шашыңмен, мен киелі шашпен, сен простой шашыңды... Қарашай шалсыры дейін. Сен простой. Енді қалымдақтың келеді ғой. Қалымдататын болса, қымызбен жуы. Қымызбен? Мен әжем, апам қымызбен жуатынымыз баяғыды. Мен Төлебидің қызымын. Қымыз деген аны таудың қымызы қандай керемет. Содан кейін... Сонда шампуньның орына қымызды? Ой, шампунь деген жоқ қой біздің 60-ын жылда, 50-ын жылын қайқын шампуны. Қазірде сонда қымызбен жуаспасыз? Анда-санда қымызбен жуам, анда-санда айран менен немен жуам. Айранға 2-3 жұмыртқаны араластырып, сөйтіп жуам енді шашым кішкені витамин болсын, дәрумен болсын деп. Сосын бір 10 жұмыртқаны сарысын алып, шайқасан кәдімгі қазақтың шампуны ол. Ааа, солай ма? Сарыуыз? Сарыуыз, ұғызың ғана. Оның несін алып тұрсайсың ғой. Сонға шайқап жіберсең, енді керемет болды. Сөйте шашыңа жағып-жағып қой, кішкені балғосыр. Балғосыр? Балғосыр ішіне. Енді менің шашым қалындап. Репиния масылы дейді, ошағаның майы бар. Ол баяғды оны біздің шашмай дейтін. Женгелеріміз ташкенен әкеліп, шашмайды қылып, шекелеп өріп, лента тағып, бүйтіп қоятын.
Вот, сол ошағаның майын, үшеуін арласырдағы шашының түбіне жақ, бір сағаттай. Рахмет сізге, кеңесіңізге. Енді осыдан кейін Динаның шашы қалың болып, бір ерекше болып кетсем, осының бәрі апамның арқасы деп жүретін боламын. Апа, білесің бе, негізі әлемдегі ең ұзын шаш иегері қазір мына экранға берейін деп жатыр. Ол білесің бе, ол кісіні айтып жібересің бе? Есімде жоқ. Қазір мен айтайын аты. Чан Ван Хэй мырзаны қазір көріп тұрмыз. Вьетнамды 6 м 80 см екен оның шашының ұзындығы. Қараңыздар, шашын былай көтеріп жүруге тіпті мәжбүр. Жас демекші, сіздің жасыңыз сұрамаппын ғой. Ей, не ап сұрамайсың баған дем бері? Қызың жасын сұрамайды дегеннен кейін сұрамай тұрмын ғой. Е, қызың жасын сұрамайды, 18-де міндей. Апа, сіз бүгін бізге бір өзіңіздің бұйым тайыңызбен келген екенсіз? Білеймін. Әдемі бейіңізді барлығымыз бірге тамашалай. Өлшенбейді еш қашан. Апа, осылай күліп, ойнап, жадырап арамызда жүре беріңіз. Рахмет сізге. Хабарымызды жалғастырайық. Келесі кейіпкерімізбен танысу үшін тағдан экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Балы, оны екен білесіңдер ме? Рекорд. Рекорд жаңатқа шарып, 43 метр шарып. Оны біз арғарай, дұштап кеп. Ашсақ. Ат шаптырым аумаққа жететін бұл шарф Қазақстандағы ең ұзын мойын орағыш. Он алматылық Нұрлан Оралбайұлы 3 күн 3 түн бойы тоқыпты. Балдәурен лагерінің ұстазы бұл өнерге бала кезінен қызыққанын айтады. Оқушы кезімнен бастап бұл арман болған ғой. Сол кезде мен рекорд жаңартам деп жаңаға. Сонда бір кітапты оқып, бір жерден осы газеттен бекен біздің еден оқып, 2018 жылы бірінші рекордын жаңарттым. Ол көзімді байлап, жылдамдыққа тоқыдым. Екінші рекордты осы Талдықорған қаласындағы жастар фестивалінде 3 күн бойы орнатып, сөйірді кәдімде кенестер кітабына енді. Нұрланың ендігі көздеген бейігі әлемдік геністі бағындыру. Әлемдік рекордта бар. Ол 2,5 күн тоқыған екен, ол кісінікі 13 метр ма, сонда шарқысы, бірінші ер адам. Бұнда рекорд көрсетіп отырған. Ал тоқымашылар бар, бірақ ол кісілермен жарысып та көрем жаңағы интернет арқылы, бірақ ол кісілер қалып қойды. Құрбан ағаның ала келген зақтары көп секілді. Нұрлан аға, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ма? Ең алдымен көзімізге мынау ат түсіп отыр, оны неліктен алып келіп отырсыз? Мен тек тоқымамен емес, қазақтың 8 түрлі өнермен айналысам, соның бір... Покема шай ма? Мынау қағаз бен мүшін, бумажный скульптура. Қағаздан осындай заттар жасайым. Оригами өнері ме? Қалай айтсақ? Пеппер крафт деп аталады. Қалай? Пеппер крафт. Пейперкрафт, иә? Қазақстанға енді келіп атыр. Нұрлан, енді сізді Қазақстанға әйгілі еткен мынау шарфыңыз болып тұр ғой. Қанеке, қазір осында ашып, оны да көрсетсек біздің көрермендерімізге. Бұл шарфты сіз 3 күн 3 түн ұйықтамай тоқыт деседі. Сол рас па? Иә. Ал енді мен үйіме бара берсем болады ғой. Ал бұлай жібереміз ба? Бұлай жібереміз, иә. Не істейміз, ал кетті онымен.
Мына бұрышыммен ұстап көмектесем ау деймін осы. Иә, әрине. Барлық студиядағы кейіпкерлеріміздің бәрінің көмегі керек сияқты ғой мұнда. Мұнда қанша метр сонда? 43. 43 метр. Жалпы Нұрлан аға осындай ұзын шарф тоқу идеясы қайдан келді ойыңызға? Маған бұл келген жоқ. Мен негізгі мақсатым 3 күн бойы тоқыма тоқу болатын. Сонда қараңыз, 3 күн 3 түн тоқыдым дейсіз. Сонда өзіңізді тоқтата алмадыңыз ба? Жоқ, мен арнайы 3 күн қойдым ғой, рекордқа. Соңында 3-4 сағат қосып тоқыдым. Сол кезде негізінде мен 78-79 сағатқа дейін тоқыдым. 79 сағат тоқтамай тоқу. А, былай, оны бізге жаңағы тамақ ішкеніміз бар арасында 5-10 минуттық үзіліс болады ғой. Сондай кезде соны қосып есептеп, ровно жаңағы 78 сағатты қойдым. Бақытжан аға, тіркедіңіз ғой осы бір көрсеткішті? Мен барып қатысқан, Қазақстанда бұрын соңды мұндай ұзын мойын орағышты ешкім тоқмаған деді? Жо, бұндай рекорд болған емес. Бірінші рет Талдықорғанда Нұрлан Жартыбаев осы рекордты қойды. Біз барып қатыстық, көрдік. Апай, сіз мына жағынан? 3 тәулік оны видеоға түсірді. 3 тәулік ұйықтамай тоқыған деген сұмдық нәрсе ғой. Бұл өнерді мен 6 жасымнан бастағам. Марқұм анам осы өнермен айналысқан. Сол кісіге қызыға отырып, осы өнерді алып кеткен. Кезінде өзімнің сыныптастарым, достарым, жаңағы ауылдастарым бәрі қыз баланың дүниесін істейсін деп сөйтіп айтатын. Ал бірақ мен қыз баланың дүниесімен қатар ер баланың дүниелерімен қазақтың салт-дәстүрін түгел алып келатырмын. Жаңағы сырғамызды да, білезігімізді де жасаймыз, зергерлік бимен дайналысам. Анамның өзінің өнері бар болатын, жаңағы қыз жасауын жасайтын. Әлі күнге дейін қыз жасауын да жасайым. Құрақты да құраймыз. Тамақ жағынан да барлық жақтан. 8 қырмы бір сырлысы. Бұл тоқу өнерін сіз басқа адамдарға да үйретіп жүрсіз ғой? Қазіргі таңда менде 700-ге дейін. 700-ге тарта? Жетті. Енді қазір бір сәт экранға назар аударайық, қымбатты көрермендер. Өйткені тоқма өнеріне шын айтқан кезде әлемде көп адам әуес. 1983 жыл Ұлыбританиялық Гвен Мэтьюман 1 минут ішінде 111 ілмек тоқып әлемдік рекорд орнатты. Алайда араға 26 жыл салып, голландиялық Мириам Тейгенс 1 минутта 118-ін тоқып жаңа рекордсмен атанды. Одан кейін бұл көрсеткішті бұза алған ешкім жоқ. Естімеген елде көп. Латвия тұрғыны Марина Барановская ұзындығы 5 метр, салмағы 15 келіден асатын шұлықты 1,5 айда тоқып шыққан. Осылайша Гиннесте оның есімі ең үлкен шұлық тіккен адам ретінде қалды. Ал Ұлыбританияда Аббифилд тұрғындары ұзындығы 33 шақырым болатын мойын орағыш тігіп Гиннестегі алғашқы рекордты орнатты. Алайда көп уақыт өтпей, нидерландықтар 63 шақырымдық шарф тігіп айда аспаннан бірақ шығарды. Америкалық Дэвид Бабкок та тоқыма тоқудан өзгеше рекорд орнатты. Марафон жарысының бірінде ол ұзындығы 4 метр болатын мойын орағышты 5 сағат 48 минут 27 секундта тоқып біткен. Осылайша өзгелерге қарағанда елден ерек көрінгендер Гиннес тарихында өз есімдерін қалдырды. Нұржан, мынау рекордтарды жаңарту идеясы ойыңда жоқ па? Бар. Мәселен? Менің жаңаға осы жаңартқан кинестер кітабына енгенім мировойда жоқ. Бірақ осы жастар жылына орай мировойға ұмтылып атырмын. Менде жаңағы маған спонсор болам деген адамдар болса, мен 4 күнге отырайын деп атырмын. Нұржан, жалпы ұстазынан шәкірт озат дейді ғой. Сізбен бір бәстесемін деп сізге конкурент болып жатқандар бар ма Қазақстанда? Қазақстанда мақсат тоқыма шапайлар мен Астанада бір жарыс ұйымдастырғанбыз. Бірақ бәрі қалып қойды ғой. Бәрі қалып қойды ма? Енді бүгін мен де қалып қоятын шығармын. Апа, сіз маған көмектессеңіз. Өйткені қазір 1 минутта, 1 минуттың ішінде қанша ілмек сіз іле аласыз? Осыны бір сынап көрсек. Енді сізге мотивация болу үшін біз көмектесейік. Бірақ кім біледі, бәлкім біз де жеңіп қалармыз, апа. Мен дайындап көрдім, дайындап қойған. Тұра тұрыңыздар, минут қояйық. 3. Ал бастап. Ал кеттік. Ал, қол шапалақтар. Апа, сіз әлі айтып отырмыз енді. Жақсылап тұрмыз. Қара жырға қолмаса, дейдің сәрмекке.
ана кісінің қолы деген ой. Байқап жатырсыздар ма? Мен байқамай жатырмын. Айтып бір. Менде бір қатар болды апа, сізде ше? Сіздер жақсы. Сіз үшін екі қатар болып қалды ма? Ой, бастайын. Ұят болар. Ене Мұрсан. Дина, сіз әлі Алматыдан шыққан жоқсыз. Ана кісі Қапшағайға екі барып келді. 2, 1. Стоп. Апа, біттік. О, сізде күшті оқып қойыпсыз ғой. Мен бір жарыма қатарға жеттім. Төрт қатар. Жақсы, апа. Құттықтаймын, рахмет сізге. Екінші орын. Ұтылғанымды мойындаймын бүгін. Бірақ жаман емес қой, қараңыз. Ал енді сіздің көрейік. Мен төрт қатарды оқыдым. Қанша қатар тоқып қойдыңыз? 80 жіп тоқыдым. Төрт қатар. Төрт қатар дегеніміз 20, яғни 80 ілмек. 80 ілмек. Апамыздыкі қанша? Ол кісінікі екі қатар екен. Апамыздыкі екі қатар 40 ілмек. Сізді 42 ілмек. Енді менікін санамай қойыңыз. Асын жарайды санаңыз. Әділ болсын барлығы да. Сіздікі қайсы екен? Редакторларым айтып еді. Дина, қатыспай қойыңызшы осы жарысқа деп. 34. 34. Рахмет, Нұрлан. Рахмет апа қолдаға алыңызға. Хабарымыз жалғастырайық. Көш атасын танымас, құлағымен кір тасын көтеретін азамат туралы естуіңіз бар ма? Қызықтың көкесі алда, шағын жарнамадан кейін қайта ораламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Талант табиғаттан, ал нәтиже үлкен еңбектің арқасында ғана келеді. Бүгінгі бағдарламамыз ерекше қасиетімен елден ерек көрінген жандарға арналып отыр. Ендеше келесі кейіпкеріміз бізді күтіп қалды студиямыздың сыртында. Барлықтарыңызға ол кісі таныс болар. Берік Пшанов мырза астарлы ақиқатқа бүгін келіп отыр. Берік аға, төрлетіңіз студиямызға. Берік аға, көпшілік сізді дойбы өнеріңіз бойынша біледі. Өйткені Қазақстанда дойбы өнерін дамыту үшін сіз атсалысып жүрген жандардың бірегейсіз. Бірақ сіздің біз білетін, жұрт біле бермейтін ерекше бір қырыңыз бар. Соны қазір барша жұртқа аян етейік. Экранға назар аударыңыздар. Алпысты алқымдаса да, таңмен таласа тұрып жаттығу жасау жамбылдық Берік Пшанов үшін әдет. Оның 24 келіге дейінгі кір тасын құлағымен көтере алатыны бейтаныс үшін аңыз болса, жергілікті жұрт үшін ақиқат, елден ерек өнер үшін оны құрыш құлақ атап кеткен. Ұстап барса, көтеруге болады екен. Шемішектің күшіға жетсекті. Ауыр темірді құлаққа іліп көтеру еріккенің ермегі болып көрінгенмен бұл оңай шаруа емес. Заттың салмағы өз алдына тепе-теңдікті сақтап, жіңішке жіпті шеміршекке ілудің де өзіндік тәсілі бар. Сәл қателессең, құлағыңнан айырылып қалуың да бек мүмкін. Былайғы енді қиындығы сол құлақ тұрып қан жүрмей қаламын бір неге түсіп қаласың. Әрі бір кипеток, қатты кипеток қойын бұлай ашпар кеткенде болады, қарып қағында болады. Ауыра ма? Ауырады әрине. Берік аға, қал жағдайыңыз қалай? Жақсы ма? Көңілсіз отырсыз ғой? Болады. Болады, жақсы. Қазір көңіліңізді көтеруге тырысамыз. Сонымен құлақтағы күштің бар екендігін қашан және қалай байқадыңыз? Енді мұна алғашқысын айты көрек қой. Әскери комиссариатта мұна ол кезде әскерге бару деген біз үшін бір үлкен міндет болатын. Сол әскери комиссариатқа барып, әскер алдындағы мына комиссиядан өтеміз ғой, екі күндік облыстық неден. Сол кездерде өтіп жатқан кезде, өтіп болғаннан кейін балалардың бәрі бос болып қалды да, жаңағы балалар өз өнерлерін көрсетті. Ішінде спортсмендер бар, және мәдениет жағынан бар, басқа да жасалардан бар. Сол үшін де бізге маған сол жердегі жігіттердің біріне келді, спортшы жігіт деген. Юра деген, есімі Юра. Шағын бойы бірде 48, 50 болады.
жа перекладина дейміз, бел темірде өнер көрсет. Жа фляк дейді, салто дейді, енді көрсетпеген жоқ. Соны көріп тұрдық. Соңында алды да жаға, жеке түсіні бел темірде келіп, жекесі бөтірді жаға. Енді соны көрдім де, бір таңғалғаным бар. Сөйтіп ауылға барып қатар құрым айттым. Өгізді қазіргі демін сотқы жоқ, әлеметтік желі сәлінелі ғой. Сон қатар құрым айтсам сен бет жағы. Дәлдеп бір дейтті маған. Сон ағам айтсам ағамдар сен бет жағы. Мүмкін екен бәрін білі отыр, бірақ сен бетті. Сон қатты бір қиналған жағдайым болды. Сонда сіз сонда жігітті көрдің десеңіз, олар сенбейді ғой. Сенбейді, иә. Ендігі мәселе соны дәлелдету болыпты ғой. Қалай дәлелдесең болады деп ойландың сәтте. Иә. Сол қатар құрым біресі іші қатып жаңа шалқасынан түсті. Бергі оның жекесінде саусағы бар ма дейді маған. Сол қатты әсер етті осы. Содан кейін ағам айтты, тағы айттым екінші күні. Осылай осылай болған рас дедім. Сөйтіп ол айтты, сен айттың, олар көрген жоқ. Дайындал көрсет, сенің нең сол деді. Айттың ба енді істе өзің деді ғой. Иә, олар енді маған бөспе деген ат қойып қойды қатарғы боларым. Сон бөспе болдым. Бір айдың төңірегінде, содан біз ауыл жерде жаңағы белтемірді екі ағашты жерге кіргізіп, қазып, содан кейін ортасына лом қойдық. Кішігірім белтемір болды. Сол белтемірде күнде ойнадым. Таңертең күн шықпай тұрып ойнаймын, содан күн батқаннан кейін ойнаймын. Ешкім көрмесін деймін ғой жаңа. Сөйтіп бір 15-20 күн болған кезде кішкене тұратындай болдым, содан басталды. Содан кейін қатар құрыма барып көрсеттіп, дәлелдеп бердім. Содан кейін басталып кетті сол шамада. Берік Пішанов өзінің ерекше өнермен Қазақстан рекордтар кітабына кіре алады ма? Астарлақ қат бағдарламасында алғаш рет Қазақстан рекордын тіркей аламыз ба? Оны аздаған жарнамадан кейін білетін боласыздар. Буынсыз адам, шашы 2 метрге дейін жететін бұрымда әже, 43 метр шарф тоқыған қол өнер шевері мен құрыш құлақты ата. Ерекше өнермен елді елең еткізіп тәнті еткен таланттар астарлы ақиқатта. Адамның мүмкіндігінде шек жоқ. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Берік Пішанов мырза бүгін астарлы ақиқаттың студиясында. Мінекей 24 келілік кіртасы студиямызға алып келінді. Мінекей 24 келі екендігін дәлелдеу үшін қан жігіттер сынақ көресіздер ме? Мен көтер. Бұл фейк емес. Шын. Иә, 24 килограмм. Бақыт апай, көрің сенді, сізге бәрі сенеді ғой. Жай, көтермеңіз бірақ. Ой, бай, қалдырасаңыз. Рахмет сізге. Гиннес, біздің студиямызда қазір Гиннес рекордтар кітабына енгізетін департаменттің басшылығы отыр Бақытжан мырза. Аға, сіз өзіңіз мұқият қарап бақыласаңыз, осы бір оқиғаны ерекше рәсім орындалайын деп тұр. Жібіз өкетпеймі? Дұқыл шапалақ жасап көмек берейік ағамызға. Аға дайынсыз бәк? Көтермен десеңіз көтерме қойыңыз. Келі кіртасын бүгін Берік ағамыз көтерді. Бұрын соңды Қазақстанда 24 келі кіртасын құлағымен көтерген жандар болған ба? Жоқ, босын көшейін құлағымен көтерген адам болған жоқ 24 килограммды. Ағамына құлағым жұлынып кетер ме деп бір алаңдамайсы ба, қорықпайсы ба? Жоқ, ондай ой болған жоқ қазірге. Шын айтқан кезде медициналық тұрғыда осы құлақтың құрышағы ол ең бір әлсіз дүние деп жатады. Әсіресе мынау аға сіз білетін шығарсыз, мынау құлақтарды жұлып алу деген сияқты нәрселерде болып жатады ғой. Енді әр адам жаратылысы өзінше бөлек болады ғой. Жарайды аға, енді сіз өзіңіз арнай келіп отырсыз, өнер көрсетілді, рәсім жасалды. Біз ағамызды сіздің кітабыңызға енгізе аламыз ба? Ер есімі ел есінде қалсын.
ал кәзір осы жерде рекорд орындалды деп мен сертификат бере аламын. Рекорд орындалды. Бүгін Астарлар қатын студиясында Берік Шанов мырза орындады. Ендеше сертификатты табыстайық. Кітап шығатын кезге шейін тағы да басқа бір қазақ табылса құлағымен көтеретін, онда кешіресіз. Осы бағдарламамыздан кейін бәлкім Берік ағамен бәстесеміз дейтіндер табылып қалар. 24 емес 32 килограмм көтеретін адам шығып қалатын шығар. Кітап неге десеңіз екі жылда бір рет шығады. Өзіңізде. Берік аға бүгін арнайы сертификатпен келіп отыр. Берік Шанов көрсеткен өнеріне риза болып отырмын. Бұл жаңағы намысқой, көкірек ояу, бәсекеге түскіш адамдардың осылай біздің жалпы адамзаттың осы жалпы прогресін жүргізетін осындай адамдар. Елден ерек азамат. Сертификатта не делінген аға оқып берсеңіз? Сіздің мына бүгін мен оқып берейін, рекорд қойғаныңыз құтты болсын. Мына сіздерге мына осындай сертификат дайындадық, осыны мен беремін қазір. Қазір мен оқып берейін. Сертификат 24 келі кіртасын құлақтарымен көтеріп рекорд орнатқандықтан Қазақстан рекордтар кітабы кейіпкері болып танылған үшін Берік Әділханұлы Пшановқа беріледі. Аға, өзіңіз табыстасаңыз. Сертификатқа ие болыңыз. Құтты болсын. Оны ұсынамыз сізді. Рахмет. Берік аға, құтты болсын. Рахмет аға. Құттықтаймын. Рахмет. Шын айтқан кезде Берік ағамыз үшін кір тасын көтеру 24 келілік түк емес. Өйткені ол тіпті орнында қозғалмай тұрған көлікті құлағымен қозғалта алады. Шын. Экранға назар аударыңыздар. Бір, екі, үш, аға. Мұндай қадамға не үшін барып жүрсіз? Сізді шабыттандырған, ой салған не оқиға болды, кім болды? Жалпы құлақтың созылуы бір жақсы бір адам бойына әсер береді деген не бар? Табиғи түрде ше. Мысалға мұғалімдер бізді жаға сабақта оқымай барған кезде құлағымыздан тартады ғой. Құлағыңыздан көп тартқан ғой, онда жаттығын тағын бар әттен. Ағаларымыз көбірі тартты. Енді мынау көлікті қозғалды деген ол біреумен бәстестіңіз бе? Жоқ, өзіңіз талпын көрейінші дедіңіз бе? Жоқ, бұрында бәстескеміз жоқ шығандай. Ана шәкірттерім бар ғой қасында. Алды алты жасар, өнген ары қарай кейбірі өзімен өзім қатар болады. Әркім өзі біледі ғой, әркім өзі өмірінің есі. Жақсылыққа алға басса, кезген бір жаман әдет болсын, жақсы әдет болсын, оның артынан бір жақсылыққа бастар жол болса, мен оның өз басын қолдайдым, сондай адамын сол жағынан қабылдасы, онда жақсы. Рахмет. Құрметті қонақтар, уақыт алып келгендеріңізге көптен көп рахмет. Өнеріңізге тәнті болдық. Талантқа қанат болар сезім емес, сенім болуы керек. Адамның өзіне деген сенімі ұйықтан биікке шығаратын ұлы күш. Бүгінгі кейіпкерлеріміз соған айқын дәлел. Бәлкім сіздің де іште тұншығып, ұйықтап жатқан ерекше қабілетіңіз бар шығар. Оны танудан, жарыққа шығарудан жасқанбаңыз. Еңбек бәрінде жеңбек. Келесі көріскенше, сау болыңыздар.